Еліміз қымбатты көрермен, бағдарламаны жалғастырайық. Елімізде індетті жұқтырғандардың саны азай келеді. Өткен тәулікте 847 азаматтан коронавирустың белгілері анықталды. Көбі Алматы қаласында тіркелген. Бүгінде қызыл аймақта Алматы қаласы, солтүстік Қазақстан облыстары, ал сары аймақта Ақмола, Павлодар, Қостанай, Қарағанды облыстары орналасқан, ал жасыл аймақта Нұрсұлтан, Шымкент қаласы, Алматы, Ақтөбе, Атырау, Батыс Қазақстан, Шығыс Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда, Маңғыстау, Түркістан облыстары тұр. Вакцина алғандардың саны 9 343 091 адам. Осы тақырып аясында біз студиямызға келген меймандарымызды таныстыра отырайық. Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі санитарлық-эпидемиологиялық бақылау комитетінің өкілдері бізде Талғат Шайхиев мырза мен Айман Қуанышбайқызы келіп отыр. Қош келдіңіздер. Рахмет. Енді дәл осы эпидохолға байланысты, коронавирусқа қатысты жалпы еліміздегі жағдай біршама оңалғандай, дәл қазір кезеңде, осы кезеңде жалпы көріп отырған көрермендерге бір босаңсуға негіз бар ма осы аясында? Рахмет, Ардақ. Бұл сұраққа мен жауап бере кетейін. Негізі бүгінгі күні соңғы көрсеткіштер бойынша елімізде эпидемиологиялық ахуал тұрақты деп бағаланады. Өздеріңіз білесіздер, қаңтар айының ортасында тәулігіне 16 мыңнан астам жағдай деректер тіркелген болатын. Бұл сол пандемия басталғаннан бергі антирекорд болып есептеледі. Бұл басқа өңірлерде де антирекордтардың орын алуына осы жолғы эпидемиологиялық ахуал себепші болған болатын. Енді қазіргі таңда бұл көрсеткіштер бірнеше есеге дейін түсіп отыр. Өздеріңіз жаңа айтып өткендей тәулігіне 627 жағдай анықталып отыр. Сол кезде жаңағы эпидемиология ахуал өршіген кезде жасыл аймақта тіпті бірде бір өңір қалмаған болатын. Ал қазіргі таңда қызыл аймақта не бар? Екі облыс, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, Алматы қаласы, солтүстік Қазақстан облысы, сары аймақта үш өңір, және қалған облыстар, қалған өңірлердің барлығы жасыл аймақта. Сонымен қатар мынау омикрон жұқтырған соңғы кезде тіркеліп жатқан індеттерді жаңа науқастар барлығы да өздерінің жаңа жеңіл түрде өтіп жатыр. Бұл жерде айта кететініміз, ауырғаннан кейінгі қалыптасқан иммунитет, одан кейінгі мынау вакцинациялаудың қарқынды жүруінің арқасында қазіргі таңда ауруханаға жатқызу деректері өте аз. Енді өзіміз осы уақытқа дейін айтып кеттік, жаңа вакцинация алсаңыз, ол сіздің ауру жұқтырмауға, немесе ауру жұқтырған жағдайда оның жеңіл түрде өтуіне себепші болады деп. Қазіргі эпидахуал соның бір көрінісі десек те болады. Сондықтан жаңа айтып отырсыз, босаңсуға негіз бар ма деп, босаңсуға десек те әлі жаңа ешқандай себеп жоқ. Себебі қазір енді карантин талаптарына кезең-кезеңмен бірталай жаңа жеңілдіктер жасалып жатыр ғой, бірақ коронавирус кетті, карантин бітті деген мағынаны білдірмейді. Әлде де сақтық шараларын өзіміз ұстануымыз керек. Ол сақтық шаралар тек қана коронавирус инфекциясынан ғана емес, мынау ауа тамшыларымен жұғатын инфекциялық аурулардан қорғайды. Сондықтан да мынау көпшілік жерде бетперде тағу, көпшілік жерге барған кезде әлеуметтік арақашықтық сақтау, жаңа дезинфекциялық жұмыстарын уақытылы жүргізіп тұру деген шаралар міндетті түрде орындалу керек. Енді қарапайым бала сақтық шараларын әлі де болса қымбатты көрермен міндетті түрде ұстануымыз керек. Яғни алдағы уақытта бұл вирустың әрмен қарай жылжуына өзінің былайша айтқан кезде септігін тигізеді. Әрине, өзінің ықпалын тигізеді. Және қосып өтетін жағдай бұл жерде қазіргі таңда жаңағы арқаны кеңге салуға болмайды деп отырмыз ба? Қазіргі күннің өзінде 32627 адам инфекция жұқтыру ауруымен ауырып жатыр. Соның ішіндегі 4423 адамы стационарлық деңгейде емі қабылдап отыр. Оның ішіндегі 28204-і амбулаториялық жағдайда ем қабылдап отыр. Осының ішінен іріктеп алатын болсақ, мысалға 251 адам жағдайы қиын. Оның ішіндегі 100 адамның жағдайы өте қиын. 78 адам жаңа больницада өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. Сондықтан да бұл адамдардың, азаматтардың өмірі 78 адам қыл үстінде десек болады. Сондықтан да осындай адамдар больницада жатқанда, ауыр халде жатқан кезде біз коронавирус кетті, болмаса жаңағы арқаны кеңге саламыз, еркін жүреміз деуге әсте болмайды. Сондықтан да біз Қазақстан елін, Қазақстан халқын санитариялық талаптарды орындап жүруге
әлде болса масканы тағуға шақырамыз. Я жалпы босаңсымауыңыз керек. Енді келесі сұрақ, мына вакцина алып, ревакцинацияны өткен азаматтар шетелден келгенде ПТР тапсырмауға болады. Ал жалпы қазір осы ПТР қандай жағдайларда талап етіледі? Енді шетел азаматтары бойынша осы жақында ғана Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Ералы Тоғжановтың Қазақстан Республикасында коронавирустың таралмауы жөніндегі комиссия бар, ведомствоаралық комиссия бар, соның отырысы өтті. Сол отырыста бірнеше шектеулер алынып тасталды. Мысалға алатын болсақ, осы шекара асатындар, болмаса келетіндерге қатысты. ПТР-ді мысалға екінші компонентті алғанына 6 айдан аспаған болатын болса, болмаса осы вакцинацияның толық курсынан өткендер болатын болса, олардан ПТР тесті сұралмайды. Шекарадан өткен кезде. Бұл Қазақстан Республикасының азаматтарына қатысты. Ал енді шетел азаматтарына қатысты болатын болса, бұл жерде бізде вакцинация паспортының өзара мақұлдасқан елдер бар. Сол елдердің қатарына кіретін шетел азаматтары болатын болса, олардан да ПТР тест сұралмайтын болады. Сұралмайтын. Және бұрын жаңағы коронавируспен қарым-қатынаста болған, жұқтырған адаммен қарым-қатынаста болған азаматтарды біз шектейтінбіз. Бұл шектеуде қазір алынып тасталынып отыр. Осында үлкен жеңілдіктер болып отыр қазіргі жағдайда. Енді сұрай кететін қазір ойын сауықтыру орталықтарына, яғни азаматтарға, сол бір нысандарға келем деушілерге қандай нақты бір талаптар, қандай бір... Енді осыған дейміз мысалы. Сұрағыңызды түсіндім, Ардақ. Жалпы жаңа айтып өтті, ведомствоаралық комиссияда осы эпидемиологиялық ахуалды жан жақты зерделеп, кәсіпкерлер үшін де, халық үшін де бірқатар жеңілдіктер қарастырылды. Соның ішінде бұған дейін көк мәртебесі бар болса, ашық жаңағы бағдарламасы бойынша ол кезде ірі ойын сауда орталықтарына кіруге рұқсат берілмейтін. Кеше 18 ақпаннан бастап қабылданған жаңа қаулыға сәйкес жасыл статусы бар және көк статусы бар адамдар да осы сауда ойын сауда орталықтарына кіре алады. Ол тек сауда ойын сауда орталықтар емес, бір қатар кәсіпкерлік нысандар, әлеуметтік нысандарға ешқандай кедергілер жоқ. Осы көк статус және қызыл статуспен. Тағы да бір айта кетерін жеңілдік, бұрын осыған дейін тек жаңа кәсіпкерлік нысандарда уақыт бойынша ешқандай шектеу және толымдылығы бойынша ешқандай шектеу болмайтын. Ол тек жасыл аймақта. Ал кеше 18 ақпаннан бастап бұлдай шектеулер сары аймақтағы жаңа кәсіпкерлік нысандардан да алып тастады. Тек қана толымдылығы бойынша шектеулер сақталып қалды, ол тек қызыл аймақтағы облыстарда жұмыс жасайтын кәсіпкерлік нысандарына қатысты. Бұның барлығы енді жаңа әрине қуантатын жағдай. Бұл ашық бағдарламасы негізі эпидемиологиялық ахуалды және кәсіпкерлердің жұмыстарының арасындағы балансты сақтап тұрады. Және карантин кезінде кәсіпкерлерге жұмыс жасауға үлкен мүмкіндік береді. Сондықтан да енді кәсіпкерлер үшін де үлкен жеңілдіктер жасалып жатқаннан кейін олардың да кері байланыс болу керек. Яғни олар да белгіленген талаптармен жұмыс істеп жатыр ғой, жаңағы антисептик болу керек, қызметкерлер қызмет көрсеткен жағдайда жаңағы маскалық режимде болу керек, белгілі бір уақытпен дезинфекцияны уақытылы жасап тұру керек деген сияқты. Сондай талаптарды ол кісілерден де жаңа кәсіпкерлік субъектілеріне де сұраймыз. Яғни мысалы осы бір талаптар қызыл, жасыл сары аймақтағы яғни аудандарға, осы бір қалалардағы осы бір статусы бар қалаларға, яғни спорттық мәдени бір іс-шараларды өткізген кезде адам саны шектелмейді. Иә, шектелмейді. Тек қана қызыл аймақта болатын болса, онда жаңа өзіңіз айтып отырған спорттық шараларды, мәдени көпшілік, халық көп шоғырланатын іс-шаралар өткізетін жаңағы кезде ғана толымдылығы бойынша шектеулер сақталып қалды. Ол тек қызыл аймаққа. Енді Талғат мырза, мысалы егер өзге әлемдегі мемлекеттермен салыстыратын болсақ, толыққанды осы бір санитарлық талаптардан қашан біз түбегейлі бас тартамыз? Мысалы себеп неге десеңіздер, жаңа сол бір шараларда мысалы 90 мың, 100 мыңдық стадионы бар. Яғни мемлекеттерде, ол жерлерде халық түгелдей отыр деп, енді кейбір азаматтардың пікірлері осындай. Ал біз қашан толыққанды осы талаптарына арамыз? Біз басқа елдерді бақылайтын болсақ, ол жақта ұжымдық иммунитет қалыптасқан елдер бар. Ұжымдық иммунитет қалыптасу деген сөз, бұл вакцинациядан өткен халықтың, жалпы халықтың саны, деңгейі 70%-ға жетуі керек. Қазіргі таңда бізде 42% ғана болып тұр.
жалпы халықтың вакцинациядан өту деңгейі, яғни 10 миллионнан енді асып жатырмыз. Сондықтан да біз қашан ұжымдық осы иммунитетті қалыптастырамыз, сол кезде бізде барлық санитариялық талаптар алынып тасталынады деген тұжырым бар. Дегенмен де өздеріңіз байқаған шығарсыздар, осы пандемияның басталғанынан кейін біз осы бір талаптарға үйреніп те қалдық. Бұл талаптардың дұрыс екенін де білдік. Өйткені әлеуметтік арақашықтық сақтау, маска кию, қолды әрдайым жуу, жаңағы антисептиктік нелерді қабылдау жүру, осылардың барлығы біздің халықтың денсаулығына жаңағы жағымды жағымен әсер етпесе, жаман жағын көрген жоқпыз. Сондықтан да біз ойлаймын, мен өзім жеке басым ойлаймын, жалпы осы 70% жаңағы вакцинацияға жеткеннен кейін де біздің халқымыз, еліміз осы бір санитариялық талаптарды әдет ғұрыпқа айналдыру керек. Өйткені осы коронавирустан ғана емес, бұл санитариялық талаптар басқа да аурулардың таралуына шектеу болып жатыр. Мысалға ОРВИ, ЖРВИ дейміз, тұмау жұғатын, басқа да жаңағы ауа арқылы таралатын инфекциялардан біз едәуір тазарып жатырмыз десек болады. Сондықтан да осы талаптарды ары қарай сақтай беретін болсақ, осыны қатаң талап өзімізге қоятын болсақ, және біз вакцинациялаудан ерінбей, қашпай, күнделікті барып, уақытсы келген кезде барып, 6 айдан өткеннен кейін ревакцинацияға баратын болсақ, және әлі де өтпеген тұрғындар вакцинациядан өтетін болса, ұжымдық иммунитетті 70%-ға жеткізетін болсақ, біз барлық санитариялық талаптардан жойылуға шектелуге мүмкіндігіміз бар. Сондықтан да енді алдағы уақытта осы ұжымдық иммунитетті толыққанды қалыптастырып, сол 70%-ға жеткізіп, маска осы талаптардан түгел арылатын күнге жетейік. Енді таң сәріде студиямызға келіп, ақпарат бергендеріңізге алғыс білдіреміз. Көп рахмет. Қымбатты көрермендер, міне арнайы мамандардың айтуы бойынша әлі де болса бізге міндетті түрде қарапайым санитариялық талаптарды орындауымыз керек. Яғни бетперденің тағып жүріңіз, әлі де болса антисептик сеуіп жүріңіз, бастысы сақтанып жүріңіздер. Таңшолпанмен бірге болыңыздар. Бір минуттан кейін қайта қосыламыз. Алыстамаңыздар.